жердің үсті жақсы, балаң жаман болса жердің асты жақсы дейтін еліміз. Бүгін міне балаларының, немере шөберелерінің, анамыздың, апамыздың жақсылығы соншалықты, анамыз төрге ғана емес, қуаныштан жеті аспанның көгіне шығарып жатқан жайы бар. Енді бүгінгі қуанышта айтып жатқандай, әлішер Кенжеұлының шашбауын арқалап келіп жатқан өнер азаматтары өте көп той барысында деп айтып жатырмыз. Сондықтан бізде уақыт көп созған жөн көрмедік. Бүгін міне анасын төрге шығарып жатқан сіздерге нақ той иесі біздің төрдегі апамыз болса, апамыз төрге шығарып жатқан балаларымен сіздерді бір таныстырып, білістіріп өткен жөн көріп отырмыз. Шығарып тойдың егері болып жатқан Серікбек ағамыз бар. Bir қол соғып ортаға алдыртайық. Серікбек ағамызға қол соғып қояйықшы. Ой, құтты болсын. Ол олма. Екінші анамыздың төрге шығарып жатқан қызы Айгүл бар. Айгүлге қол соғып Рахмет. Жақсы, бака бір-бірінен аумайды. Жақсы болды. Одан кейін анамыз төрге шығарып 80-ге келуіне себепкер болып жатқан Талғаты бар. Қол соқпайсыз ба? Талғаты бар. Бөтен шықын жоқ қой, шулап айғайлап отырыңыздар. Анамыз төрге шығарып жатқан Назигүлі бар. Қол соқпаймыз ба? Адамға бұрдың адам. Масқара, бәрі бір жылда туған ба? Бір-бірінен олмайды? Ол олма. Одан кейін анамыз төрге шығарып 80-ге келуіне себепкер болып жатқан Айнагүлі бар. Айнагүлге қол соғып қояйық. Әлі болған жоқ. Әлиясы бар. Әлияға шуламаймыз ба? Сәниясы бар. Сәнияға қол соғып қояйық. Кім? Рахмет. Кім? Маратқа қол соғып қояйық. Рахмет. Уже мен шаласып кеттім. Кім сосын? Сәния! Сәнияға қол соғып қояйық. Рахмет. Мені ақырындап билейтін балалар туып келе жатыр, апамыз жақсы болды. Ол олма. Одан кейін Мұрат бар. Мұратқа қол соғып қояйық. Ай, осы келесі билейтін болады ғой деймін. Ринат бар. Ринатқа қол соғып қояйық. Одан кейін Жұлдыз бар. Жұлдызға қол соғып қояйық. Одан кейін анамыз 80-ге келтіріп, бауырларының көз айыбы болып, тойдың егерінің бірі болып жатқан Қанат бар. Қанатқа қол соғып қояйық. Рахмет. Болды нет шығарсыздар? Қай жылдысыз? Мен 12. Жоқ, 12-сіз? Қай жылды? 84. Болды нет шығарсыздар? Болды деп 84-ші жылы айту керек еді. 84-ші жылы айту керек еді. Болды деп, әлі болған жоқ. Венера бар. Венера қол соғып қояйық. Менде
89 жыл өз сондай переворот жылдары болып жатқан, одан кейін анамыздың төрге шығуына себепкер болып, бүгін міне өнерпаздардың басын қосып, анамның қуанышы, бауырларының, әпкелерінің жақсылығы деп жатқан Әлішерге бір шулап болсаңыз. Әлішер! Той иелері қандай болады, той да сондай болады деп жатады біздің қазақта. Сондықтан енді барлығын анамыздың 15 сәбиі бар, 15-інің барлығын қазір бір-бірден ортаға чатырып жатсақ, шығарып жатсақ, ерсі болатын шығар. Үлкеннің сосын кенжесін ғана не дейік, той иесі сол кісілер ғой, енді былай айтқанда, қалғандары қосылыштар соларға, ешкім ренжімес. Енді аға, үлкен кісі болып тұрсыз, қуаныш құтты болсын. Тойдың иесі қандай, қонақтар сондай дейді, бір музыка қойып береді, билей алсаңыз билеп, билей алмасаңыз қолыңыз көтеріп, адамдар сізге қайтып поддержка беретін көрінуге отыр просто, тани ма екен сізді, бір айналып шықсаңыз болды oradan, ал біз шулап тұрып поддержка беріп қояйық. Той иесі! Шапалақ керек! Кеттік аз! Апамыз 80-де болса, сіздің бейінізге қараса, апамыздан бір шағыңыз кіші сияқтысыз. Бәріңіз көтерейікші, барлығыз. Кім көтермейді? Барлығыз көтерейікші. Кім көтермейді, сол 80-ге келмесін. Әлемдегі ең бақытты ананың баласы, ең бақытты бауырлардың әпкелерінің інісі Әлішерге бір шулап қол соғайықшы. Айғайсың керек! Құдай бейіт таратып атқанда жалғыз өзіңіз алып алып сол балаларға өлмеңіз. Жақсы болды. Амау, есіңде ме менің сәби шақтарым, қолдарында батушы еді қара кеш, құшағында атушы еді ақтаным. Мен түнімен жылап ұйқы бермедім, ал сен мені тәп-тәптім деп мақтадың. Мамау, есіңде ме менің бала шақтарым, сабақтан соң далада ойнап келем деп, жалаңаяқ есік алдын таптадым. Күнделігім екі арқалап келгенен, ал сен мені ақылдым деп мақтадың. Мамау, есіңде ме менің жігіт шақтарым, келіннің ұстап алып қолынан үйлененде бүйесін қаққаным, қолым әлі жетпеген еді аузыма, ал сен мені ер жетті деп мақтадың дейді. Анасы баласы үшін әрқашанда қамқор жанашыр екен баршамызға мәлім. Әлемдегі ең бақытты ана үшін бір шулап болса қойға болады. Әлемдегі ең бақытты жанұяға бір шапалақ ұрайық.